Бас ақпараттық арна өзімсің жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Жаханда маймыл шешегі өршіп келеді. Сол себепті денсаулық сақтау министрлігі аурудың шегер асып кетпеу үшін тиісті сақтық амалдарына көшкен. Құзырлы ведомство өкілдері үкімет отырысында қазір атқарып жатқан шаруаларды баяндады. Одан бөлек атқамінерлер жылту маусымына дайындықты талқылады. Әріптесім Бекзат Аманов қазір үкімет үйінен тікелей байланысқа қосылып, күн тәртібіндегі тақырыптарды тарқатып беруге дайын. Бекзат, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Жанар. Иә, үкімет үйіндеміз. Кеше ғана үкімет отырысының алдын ала күн тәртібі жарияланған еді. Ол жерде тек бір ғана мәселе болатын. Алайда әлемдегі эпидахуалға байланысты отырыс күн тәртібінен тыс маймыл шешегіне қарсы күрестен басталды. Жалпы бұл ауру өте сирек кездесетін дерт. Дегенмен соңғы уақытта әлемде науқастар саны көбейіп барады. Негізінен Кана, Конго, Камерун сынды мемлекеттерде кездеседі. Алайда қуанышқа орай бізде бұл ауру әлі тіркелген жоқ. Оның үстіне тіркелу ықтималдылығы да өте төмен дейді жауаптылар. Дегенмен сонда да бақылауды күшейтіп жатыр. Алдын алу шаралары қолға алынған. Әсіресе шекарада, әуежай бекеттерінде арнайы бақылау күшейді. Премьер-министр де ауру келмеді деп арқаны кеңге жаюға болмайтынын айтып, денсаулық сақтау министрлігінің өкілдеріне бірқатар тапсырма жүктеді. Ал енді отырыстың негізгі мәселесіне ойыссам, әнеміне дегенше енді қыста келеді. Соңғы уақытта жылу электр станцияларынан шығып жатқан ақаулар көп екенін өздеріңізде жақсы білесіздер. Кейінгі жылдар енді күн ызғар тартса халық үрейленетін болды. Бұл орынды да әрине. Енді бұл биыл осы кемшіліктерді қайталауға болмайды. Оны барлығы түсінеді. Осыған байланысты бірқатар шаруаларда атқарылған. Жауаптылардың сөзіне сенсек, елдегі тұрғын үйлердің 70%-на жуығы жылыту маусымына дайын. Жылу электр орталықтарының әзірлігі де қарқынды жүріп жатыр. Бірақ күрмеулі мәселелер де бар. Тексеріс кезінде 6 өңір көмірді дайындау жұмыстарын баяу жүргізіп жатқан анықталды. Бұл тізімде Қызылорда, Қарағанды, Ақмола, Шығыс Қазақстан және Астана қалалары бар. Көпқабатты үйлерді дайындау ісінде де сын көп. Қанат Шарлапаевтың дерегіне сүйенсек, әсіресе Шымкент қаласының әзірлігі төмен екен. Қазір энергетика министрлігі 4 энергетикалық кәсіпорынның жұмысына алаңдаушылық білдіріп отыр. Мұндағы жөндеу жұмыстарын жеделдету керек. Атап айтсақ, тізімге Ақтау мен Кентаудағы және Теміртаудағы 2 мекеме енді. Оның үстіне энергия өндіруші ұйымдардың қарызы да баршылық. Мысалы, Қазаққаз аймақ акционерлік қоғамы алдындағы берешек 18 миллиард 307 миллион теңгеге жеткен. Ал Богатырь көмірге 3 миллиард 462 миллион теңге қарыз. Жалпы отырыста осы сынды көп мәселе айтылды. Соңында премьер-министр Олжас Бектенов өңірдегі жағдайды саралап бірқатар тапсырма берді жауаптыларға. Мендегі ақпарат әзірге осы. Бекзат, сұрағым бар. Әлеуметтік нысандардың жылту маусымына дайындығы қалай жүріп жатыр? Қандай деңгейде екен? Әлеуметтік нысандардағы дайындықта қарқынды деп айтуға болады. Енді білім беру мекемелерінің дайындығы 88%-ға дайын. Дегенменде Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, Алматы облыстар кестеден қалып келе жатқан көрінеді. Денсаулық сақтау ұйымдарының да 88% дайын екен. Нақты сандармен мысал келтірсем, тұрғын үйлердің 34169 үйде дайындығы аяқталған. Бұл жаңа жоғарыда айтып өткендей жоспардың 68%. Бекзат, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге салайын, бізбен үкімет үйінен тікелей байланыста болған әріптесім Бекзат Аманов болатын. Әлемде алтын қымбаттады. Бір унцияның бағасы 2,5 мың доллардан асады. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай. Мамандардың айтуынша, бағалы металл құнының күрт көтерілуіне ақш валютасының әлсіреуі себеп. Ал доллардың құнсыздануына Американың жылжымайтын мүлік нарығына қатысты. Статистикалық деректермен Ұлыбритания, Жаңа Зеландия және Құрама Штаттардағы пайыздық мөлшерлеменің төмендеуі әсер еткен. Президент былтырғы жолдауында шағын және орта бизнесті қолдауға ерекше назар аударды. Кәсіпкерлермен билік арасында сындарлы диалог орнату қажеттігін баса айтты. Бұл бағытта үкімет тарапынан біршама жұмыс атқарылды. Нақты айтқанда, бизнеске қатысты әкімшілік жүктемені азайту, қаржылық және қаржылай емес қолдау шаралары механизмін жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне сүйенсек, былтырдан бері елдегі шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 12232 нысанға
пайызға немесе 0,16 пайызға өскен. Қазір елде 2 миллион 44 мың кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істеп тұр. Олар шығарған өнім көлемі де артты. Былтыр 1-ші 90-да 13,7 триллион теңгенің өнімі өндірілсе, биыл 3 триллионға өсіп 16,7 триллион теңгеге жетті. Бұрынғы екі бағдарлама бізде қарапайым заттар экономикасы және бизнестің жол картасы бағдарламасы екеуін біріктіре отырып біз бірыңғай бағдарлама құрастырылды және ол бағдарламаның аясында қазіргі таңда министрлік қаржылай қолдау шараларының ішінде кепілдендіру мен пайыздық ставканы субсидиялау бойынша координатор болып саналады біздің министрлік және осы уақытта бізде пайыздық мөлшерлемені субсидиялаудың ставкасы бізде қазіргі таңда 8% жылына кәдімгі кәсіпкерлер үшін, ал әлеуметтік кәсіпкерлер үшін оның пайыздық ставкасы 7%. Аква өсіру туралы заң жобасының қабылдануы елдегі балық шаруашылығының ширауына сеп болды. Бұдан су айдындарын пайдалануға беру, балық жеммен инвестициялық жобаларды субсидиялау сияқты үкіметті қолдаудың серпін берді десек болады. Мысалы, Алматы облысында былтыр 4000 тонна балық өсірілген, арна тілшілері Еңбекші Қазақ ауданында бақтақ балығын өсірумен айналысатын шаруалармен сұхбаттасып қайтқан еді. Мәрлен Тұрсынәлінің балық өсірумен айналыса бастағанына 12 жыл болды. Ол басқаратын шаруашылық жылына 1000 тоннадай тауарлы бақтақ балығын өндіреді. Кәсіпкер осындай көрсеткішке қол жеткізу үшін жақында жылдық қуаты 400 тонналық жаңа шаруашылығын ашты. Қазіргі таңда біздің осы өсірілген балықтардың бәрін негізгі ойымыз Ресей мемлекетіне шығарсақ деген, содан қалай Қытай мемлекетіне деген сұрасақ деген ойымыз бар. Өздеріңізге білгілі, президенттің тапсырмасымен балық өсіру санын арттыру бойынша 2030 жылы 270 мың тоннаға жеткізу межесі қойылған. Сол мақсатта үкімет тарапынан да қолдаулар жүргізілді. Аква өсіру туралы заң жобасына өзгеріс енгізілу арқылы еліміздегі балық шаруашылықтарына мемлекет тарапынан нақты қолдау көрсетіле бастады. Балық шаруашылығын салуға кеткен шығын мен балық өсіруге жұмсалатын қаржының 25% үкімет субсидиялайды. Осындай қолдау қаржыға ие болған шаруашылықтар балық етін өңдеумен айналысатын кәсіпорын салуға бет бұра бастады. Олар балық мектеп жобасын жүзеге асырып, жас мамандарды да өздері даярлап жатыр. Бұл шаруашылық 2020 жылдан бері 500 адамды балық шаруашылығы мамандығы бойынша қысқа мерзімді курстан өткізген. Қазір соның жартысынан көбісі, яғни 260 студентіміз оқып кеткен, өзінің шаруашылығын ашып, бизнесін жүргізіп, балық өсіруде. Сол білімін беріп, осы аквакультураға жаңа одан кейін білім беріп қана қоймай, контракт заключать етіп оларға, балықты қалай өсіру керек, қандай жаңағы ортада өскен тиімді, қалай оны сату керек, қалай өңдеу керек, барлық жағынан көмектесіп, оларға сопровождение дейді, сопровождениесін жасап отырамыз. Мәкең әрине өте еңбекқор адам, ол кісіде график деген нәрсе жоқ, ешқандай жаңа күнге түнге қарамайды, өзінің шаруасы, өзінің жұмысы, өзінің сүйген ісі, сүйіктісі балық саласы үшін бар жан тәнімен жұмыс жасайтын адам. Осы 6 жылдың ішінде мен ешқандай мектеп, ешқандай университет бере алмайтын тәжірибені осы шаруа қожалықта Мармен ағамыздың қол астында жұмыс жасап жүріп алдым. Балық шаруашылығында көптен шешімін таппай келе жатқан түйткілдер де бар. Елімізде балық ауруларын емдейтін дәрі-дәрмекпен жүйелі түрде сараптама жасайтын зертханалар жоқ. Жоғары сапалы балық жемін өндіру ісі де аяғына жем түскен аттай ақсап тұр. Ендігі кезекте біз осы мәселелерді шешуге атсалысуымыз қажет, дейді облыстағы балық өсірушілер. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, 24KZ, Алматы облысынан. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық. Соңғы 10-15 жылда елімізде сұңқар тектес құс саны күрт азайып, жойылу қаупі туындады. Оның басты себебі олардың біразы ауланып, араб елдеріне сатылды. Енді бірінің балапандарын алу кезінде ұялары бұзылды. Соңғы деректерге қарағанда қазір елімізде 100-150 жұп қана ұя басады. Бұл туралы сұңқар атты кең ауқымды табиғатты қорғау акциясына арналған жиында айтылды. Ахоцапром өндірістік бірлестігі Қызылорда өңірлік филиалы басшысы
басшысының орынбасары Нұриден Қасымовтың айтуынша, қызыл кітапқа енген құстар еліміздің Маңғыстау, Қызылорда, Түркістан, Жамбыл, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының таулы шөлейтті аймақтарын мекен етеді. Жыртқыш құс сәуір райында балапан басып, шілде соңында ұядан ұшырылады. Сондықтан осы кезеңде заңсыз құс аулаушылар көбейеді дейді табиғат жанашырлары. Ұйымдасқан қылмыстық топтардың жолын кесу үшін қазір еліміздің 12 өңірінде ауқымды шаралар қолға алынған. Былтыр осы бірлескен рейдтік шара барысында охотзоопроммен бірге отырып, бір заң бұзушылық анықталды. Онда екі сұңқар құсын ұстап келе жатқан бір азамат ұсталып, 3 жыл 6 айға бас бостандығынан шектеу шарасы көрілді. Және де бір ителгі құсына 700 айлық есептік көрсеткіш қойылған. Егер де қызыл кітапқа енген жануар болатын болса, оны 3 есеге көбейтіледі. Ал енді оның заңсыз аулаған жөнінде тағы да сол жерде көрсетіп қойған 1,5 есеге тағы да көбейтіледі. Жалпы бір жаңағы ителгі құсына келетіні 11,600,000 ақшаны құрап тұр. Қостанайлықтар интернет алаяқтарға алданып жатыр. Кейінгі аптада 10 шақты адам 53 миллион теңгесінен айырылды. Былтыр бір жылдың ішінде келтірілген залал 360 миллион теңге болған еді. Енді алаяқтар жасанды интеллектінің көмегімен айласын асырып, елді алдап жүр. Желі қолданушыларының парақшасын бұзып, қаржы сұрап хабарлама таратады. Сендіру үшін жалған аудио бейне жазбалар жібереді. Жақында ғана медициналық орталық қызметкері WhatsApp-ына ұлттық қауіпсіздік комитетінен деп хабарласқан алаяққа сеніп, 15 миллион теңгесін аударып жіберген. Осындай 20 жыл тірнектеп жинағаннан бір сәтте айырылып отыр. Жаңа оқу жылы тақаған тұста алаяқтар тағы бір құйтырқы әрекетке көшті. Мәселен, Ресейде арам пиғылдылар мектеп формасы мен кеңсе тауарларын саудалайтын жалған интернет дүкен ашып, ата-аналарға жеңілдіктер туралы хабарлама жібереді. Яғни жалған дүкеннің сілтемесіне өтіп, сауда жасауға үгіттейді. Төлем жасағаннан кейін тұрғындар алданып қалғанын бірақ біледі. Мамандар онлайн сауда жасағанда үнемі сақ болуға шақырады. Сайттың тіркелу уақыты, ондағы жүктелген контент пен байланыс нөмірлерін тексерген абзал. Сонымен бірге іздеу жүйесіне салып сайттың жалған еместігіне көз жеткізген жөн дейді мамандар. Мошенники не всегда играют, скажем так. Алаяқтар қазір халықтың көңіл күйіне қарай қимылдайтын болған. Мәселен, 90% жеңілдікпен зат алып, көлік ұтысына не iPhone ұтысына қатысыңыздар деп арбайды. Сондықтан интернетте батпан құйрықтың болмайтын түсінген абзал. Алаяқтар қарбалас кезеңді ұтымды пайдаланады. Міне, 1 қыркүйек қарсаңында балаларына киім, кеңсе тауарын алып, абыр-сабыр болатын ата-аналарды алдауға тырысады. Жамбыл облысы мектептердің 70%-на дабыл түймесін орнатты. Қауіпсіздік жүйесі полиция мен күзет агенттіктерінің жедел басқару орталығына қосылған. Бұл кез келген уақытта хабар алып, шұғыл әрекет етуге мүмкіндік береді. Яғни сақтансаң сақтайды. Тілшіміз баяндасын. Бұл мектеп гимназияда 2000-ға жуық бала оқиды. Тараздағы оқушы саны ең көп білім ошақтарының бірі. Мектеп директорының орынбасары Гүлмира Пышақбаеваның айтуынша, оқушылардың қауіпсіздігіне баса назар аударылған. Мектепте сонымен қатар техникалық тексерден өтіп отыратын 32 камера бар. 32 камераның 18 камерасы мектеп ғимаратының ішінде орналасқан, 14 камерасы мектеп ғимаратының сыртында орналасқан. Және де өрт қауіпсіздік дабыл қаққышы да барлық сынып бөлмелерінен дәліздеріне орналастырылған, барлығы өз дәрежесінде жұмыс істейді. Мектептің кіреберісіне бірнеше турникет қойылған. Білім ошағында бет әлпет анықтау жүйесіне тіркелген оқушылар мен мұғалімдер ғана кіре алады. Ал түрлі себептермен келген бүгде адамдар мектеп басшылығынан арнайы рұқсат алады. Жалпы өңірде 506 мектеп бар. Олардың 60%-ына ғана осындай турникеттер қойылған. Тараз қаласының өзінде мұндай құрылғы орнатылмаған мектептер бар. Бұл туралы қалалық білім бөлімінің әдіскері Жанболат Сәрсенов айтты. Қала мектептерінің барлығы толықтай 100% бейнекамерамен қамтамасыз етілген. Соға полиция басқармасына қосылған. Турникет айтатын болсақ, турникет 60 мектептің 61-іне орнатылған. 3 мектепке персонал саны мен бала саны 700-ге толмауына байланысты ол міндеттелмеген. Жедел басқару орталығындағы мониторлардан қала алақандағыдай көрінеді. Полицейлер бейнекамералар көмегімен қала көшелерімен қатар білім беру ұйымдарында қауіпсіздікті бақылайды. Бұл жерге 2700 бейнебақылау камерасы қосылған. Более 70% сельских школ.
Ауылдық жерлердегі мектептердің 70% аудандық полиция бөлімдеріне қосылған. Білім басқармасы тарапынан тозығы жеткен камераларды сандық форматтағы камераларға ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңына дейін облыс мектептері бейне бақылаумен 100% қамтылатын болады. Ал дабыл түймесі білім ошақтарының 70%-на орнатылған. 42-тің соңына дейін мектептерді турникетпен және дабыл түймесімен қамтамасыз ету көлемі 90%-ға жетеді. Сонымен қатар облыс әкімдігі аудандық полиция бөлімдері жанынан шағын жедел басқару орталықтарын жасақтау жоспарлап отыр. Елдос Кәкенов, Елдар Байділда, Тараз 24 кезет. Қырғыз базарларында қазір адам қарасы қалың, бәрі балаларын мектепке дайындау қамымен жүр. Бірақ биыл баға былтырғыда емес, бір шама қымбаттаған. Толығырақ тілші материалында. Умар мұндай костюмді алғаш рет киіп тұр. Санаулы күннен кейін ол дәл осы киіммен тұңғыш рет мектеп табалдырығын аттайды. Сондықтан болашақ оқушының анасы Жарқын Айзамербекова қазір ол мектепке дайындау ғамымен шапқылап жүр. Бәрі қымбат. Не болса да қалтамызға қараймыз ғой. Ақшамыз жеткенше қажеттінің бәрін алуға тырысамыз. Костюмнен бастап отырмыз. Кейін көйлек, сосын аяқ киім сатып аламыз. Спорттық киім, жейде мен кроссовка тағы бар. Олардың бағасы 1000 сомнан басталады. Біздің ақшамен шамамен 5,5 мың теңге. Сатушылардың айтуынша, биыл сатып алушылар қарасы былтырғыға қарағанда біраз азайып қалған. Бұрын тамыздың ортасында күніне 20-дан аса костюм сатылса, қазіргі көрсеткіш одан 2 есе төмен, дейді олар. Баға өсті, костюмнің өзіндік құны да көтерілді. Соған қарамастан біз киімді қатты қымбаттата алмаймыз. Себебі қымбат костюмды сатып алуға ата-аналардың қалтасы көтермейді. Кейбіреулер үшін 2000 сомның өзі кәдімгідей салмақ. Жалғыз бала болса мейлі, кей отбасыларда 3-4-5 баладан бар. Сондықтан түсіністікпен қарауға тырысасың. Жоғары сыныпты оқитындардың жағдайы біршама жеңіл. Александр Тихонов биыл 11-ші сыныпқа өтті. Мектептегі соңғы оқу жылы болғандықтан үнемшілдік танытып, тек кеңсе заттарына ғана шығындалған. Киімдердің көбін былтыр алғам, бәрі жарамды, сондықтан шығын да аз шықты. Кеңсе заттары бөлімінде сатып алушылардың көптігі сонша, сатушылар оларға қызмет көрсетіп үлгермей жатыр. 10-15 күн жұмысымыз қарбалас болады. Қазір бір контейнерде 4-5 адам болып жұмыс істеп жатырмыз. Қалам қағаз көтерме бағамен сатылуда. Орташа алғанда бір оқушыға 1,5 мың сом кетеді. Жалпы жаңа оқу жылына бір баланы толық киіндіру үшін ата-аналар 10-15 мың сомға шығындалады. Оның өзінде киім-кешекті базар мен арнайы жәрменкелерден сатып алуым керек. Себебі дүкендегі баға тым жоғары. Ғани Мұқашұлы, 24 кезет. Мексиканың федералды соттарының мыңдаған қызметкері мемлекет басшысының реформаларына наразылық білдіріп көшеге шықты. Себебі президент бастамалары судьялардың қызметіне тағайындалуын сайлау арқылы жүзеге асуын талап етеді. Мұнымен келіспейтін шерушілер Мехико сот ғимараты алдына жиналып, кіреберістерді шынжарлап тастады. Президент райынан қайтпайынша шеруді тоқтатпайтындарын айтады. Айта кетейін, жаңа реформалар заңгерлік біліммен бірнеше жылдық тәжірибесі бар кез келген мексикалыққа судьялау уазымына сайлануына мүмкіндік береді. Мұндай жағдай саладағы еңбек жағдайы мен мансаптық ілгерілеуге үлкен қауіп төндіреді, дейді наразылық акциясына қатысушылар. Бірақ Мексика президенті реформа елдегі сот жүйесін жетілдіріледі деп пікір айтып отыр. Израиль ақыштың Газа секторындағы атысты тоқтатуға қатысты жаңа ұсынысын қабыл алды. Бұл туралы Құрама Штаттардың мемлекеті хатшысы мәлімдеп отыр. Энтони Блинкендің айтуынша, премьер-министр Бениамин Нетаньяху Американың бастамасын қолдауға дайын. Енді оны Хамас қабылдауы қажет. Осыдан кейін тараптар Катар, Египет пен ақыштың арағайындығымен бітімге келу процесін аяқтайды. Айта кетейін, қақтығысты тоқтату туралы келіссөздердің келесі раунды апта соңына дейін Египетте жоспарланып отыр. Отандық энергетиктер атом электр станциясын салудың техникалық мүмкіндігін талқылады. Энергетикалық нысанға қажетті энергия тасымалдаушыларды жергілікті жерде өндіруге әбден болады. Осылайша Өскемендегі металлургия зауытының мамандары ядролық өндірістің қуатын арттыруды көздеп отыр. Қазір ірі өндіріс ошағы өз өнімін Қытайға экспорттайды. Өскемен зауыты атом электростанциясына қажетті энергия тасымалдаушыларды 70 жылдан бері өндіреді. Соңғы жылдары уран өндірісін жаңғыртуға 2 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. Металлургия зауытының мамандары қажеттілік туындаса, өндіріс қуатын арттыруға дайын. Отын таблеткалары және отын жинақтары өзінің геометриялық өлшемдері бойынша бір-бірінің әртүрлі болып табылады.
соған байланысты, егер де ондай жаңа алдымызға мақсат қойылған болса, онда өндірістік арнайы жабдықтар алу керек, қосымша желі қою керек болады. Сол жерде сәйкес дизайндағы таблеткалар мен жинақтар шығаруға болады. Ал бұл жерде ең маңызды нәрселе ол кадрлардың болуы. Біздің заводта оны қалай жасайтын және қандай жабдықтарды қалай қолданатынын білеміз. Қазақстан табиғи уран қоры бойынша екінші орында, сондықтан шикізат жеткілікті. 2021 жылдан бастап атом электростанциялары үшін негізгі отын элементтерінің жоғары технологиялық өндірісі іске қосылды. Жалпы атом электростанциясы күрделі энергетикалық нысан, өте ауқымды жоба. Сондықтан отандық энергетиктер оны барынша қолдап отыр. Нысанды қамтамасыз етуге қауқарымыз жетеді, дейді Қазақ Атом өнеркәсіп ұлттық компаниясының басшылары. Осы заводтың жоспарлы қуаттылығы 200 тонна. Жылу бөлгіш құрамаларындағы уран бойынша 200 тонна. Ол 200 тонна шамамен 8 реактордың отының қамтамасыз етеді. Яғни бір реакторға шамамен жылына 30 тонна осы жылу бөлгіш құрамалары қажет. Қазақстанда үшінші буын атом электростанцияларын салу нұсқасы қарастырылып жатыр. Онда қауіпсіздікке баса көңіл бөлінеді. Жалпы жобаның іске асуы ұлттық референдумда шешіледі. Абзал Балтабаев, Вячеслав Витлугин, Жібер Бабаханов, Өскеменнен 24 кезет. Солтүстік Қазақстан облысында Таза Қазақстан Телеграм чат-ботына 20-дан астам өтініш пен шағым түсті. Тұрғындардың ақпаратын 8 оператор қабылдап, құзырлы органдарға жолдайды. Олар қалай орындалады, халық арасында енді тарап жатқан жүйе қалай жұмыс істейді? Айдарбек Айтмұхамбетұлы әңгімелейді. Оксана Гончаренко қала тазалығына бейжай қарай алмайды. Жақында ол Таза Қазақстан Телеграм чат-ботына тіркеліп, көшеде шашылып жатқан қоқыстарды түсіріп жіберді. Қызмет көрсету сапасы өте жақсы, дейді әйел. Очень быстро регистрируется в акимате сообщение. Өтініш тез тіркеледі, орындалуда жылдам, қоқыс келесі күні-ақ жиналды. Егер адам осылай дер кезінде хабарлап отырса, қаламыз таза болады. Сондықтан чат-боттың қызметіне оң бағамды беремін. Таза Қазбот телеграм чаты осыдан бір ай бұрын ғана іске қосылды. Енді тұрғындар тазалыққа қатысты кез келген сұрағын телефон арқылы жолдай алады. Әр өтініш онлайн қабылданады. Ал оның орындалуы қатаң бақылауда, дейді мамандар. Для этой работы созданы 32 учетные записи. Телеграм чат-ботына 32 пайдаланушы тіркелген, оның 24-ті орындаушы, қалғаны оператор. Әр өтініштің орындалу мерзімі бар. Тұрғындарды негізінен қоқыс, абаттандыру мәселесі мазалайды. Өңірде Таза Қазақстан акциясы аясында 150 түрлі экологиялық іс-шара ұйымдастырылды. Осылайша солтүстік қазақстандықтар қоршаған ортаны күл қоқыстан тазартып, халық арасында экологиялық мәдениетті қалыптастырып жатыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 кезе. Өткен түнде ай толды, бірақ бұл жолғысы әдеттегі құбылыстан ерек. Айдың толуы орбитаның жерге жақындаған сәтімен тұспа түс келген. Осылайша жердің серігі жап-жарық әрі жап-жақын болып көрінеді. Мамандардың айтуынша, биыл мұндай құбылыс қыркүйек, қазан және қараша айларында қайталанады. Ильхан Дустеев Румения турында жеңіске жетті. Қазақстандық спортшы кәрі құрлықтың таулы қыратта аудандарымен өтетін вело көпкіндікке қатысқан болатын. Отандық спортқа қатысты өзге жаңалықтармен алдағы топтамада таныс боласыздар. Командада жеке шәкірті болмауы керек. Қазақстан бокс федерациясының вице-президенті Мұхтархан Ділдәбеков ұлттық құраманың жаңа бас бапкеріне қойылған негізгі талаптарды атады. Париж олимпиадасының қорытындысы бойынша жаттықтырушыны ауыстырғанымызды білесіздер. Оған қойылған негізгі талаптардың бірі командада жеке шәкіртінің болмауы. Сондай-ақ шетелдік мамандармен жұмыс істеп, жасөспірім және жастар құрамаларына бірдей көңіл бөлуді жоспарлап отырмыз, деді Ділдәбеков Олимпик кезет порталына берген сұхбатында. Бұған қоса ол Қайрат Сатжановтың алдағы олимпиадалық циклге ұсынған жоспарын талқылағанын және ол көңілдерінен шыққанын алға тартты. Айта кетейік, Франциядағы жазғы ойындардан кейін Мырзағали Айтжанов бас бапкерлік қызметінен алынып, орнына Қайрат Сатжанов тағайындалған болатын. Қос қазақ баласы финалға шықты. Иордания астанасы Амман қаласында күрес түрлерінен 17 жасқа дейінгілер арасындағы әлем чемпионаты өтіп жатыр. Жарыстың алғашқы күндері классиктер бәсекесі болды және екі бірдей ұлттық құрама өкілі алтынға таласуға мүмкіндік алды. Атап айтқанда, 25 келі салмақ дәрежесінде Алпамыс Болатұлы барлық қарсыласын айқын басымдықпен ұтты.
Ол жартылай финалда армениялық Юрик Мехтерянды женген болатын. Қорытынды есеп 13-8. Ал финалда америкалық Джейден Реймен жолығады. Сонымен қатар 80 келіге деңгілер арасында тағы бір қазақстандық Еркебұлан Анапияда финалда белдеседі. Ол жартылай финалда Әзірбайжан палуанын 8-6 есебімен ұтты. Енді шешушісінде бейтарап тудың асында өнер көрсетіп жатқан Михаил Шкаринмен кездесуі керек. Ерекше жанрдағы отандық кино көрерменге жол тартты. Ағайындылар деп аталатын туындының тұсаукесері 2022 жылы Германиядағы Олденбург халықаралық кинофестивалінде өткен екен. Ол кезде кино рухы сыйлығымен марапатталған, дегенмен арт мейнстрим стиліндегі фильмді қазақстандықтар тек 2 жылдан кейін көргелі отыр. Кино сыншыларды тәнтеткен сценарий мен актерлердің шеберлігін жұртшылық 22 тамыз күні көре алады. Нам очень понравился фильм «Братья». Сюжет очень захватывающий, и он меня отчасти тронул. Да, я даже плакала. Көрерменнің көңілін босатқан бұл кино Дархан Төлегеновтің алғашқы картинасы. Онда балалар үйінен шыққан жасөспірімнің басынан кешкен қиындықтары баяндалады. Күтпеген жерден туған бауырын тапқандағы қуанышы керемет суреттелген. Бұл кездесу ағайындылардың бірігіп әкесін іздеумен жалғасады. Фильм режиссері туынды арқылы қоғамда қилы тағдырлар барын көрсеткісі келгенін айтады. Для меня важен зритель, в первую очередь наш зритель, потому. Мен үшін көпшіліктің берген бағасы маңызды. Өйткені киноны қазақ көрермен үшін түсіремін. Ал фестиваль қосымша марапат қолдау деуге болады. Кинода басты рөлді сомдаған екі актеріміз үздік дебют номинациясы бойынша Азия Оскарын жеңіп алды. Кастингке келгенде екі жігіт те студент еді. Бұған дейін киноға түспеген, соған қарамастан басты рөлді сеніп тапсырдым. Көріп тұрғандарыңыздай үмітімді ақтады. Фильм 15-тен астам әлемдік марапатқа ие болды. Сондай-ақ тәжірибелі сыншылардың да жоғары бағасын алды. Кино жобаны мәдениет және ақпарат министрлігінің ұлттық кино орталығы қолдаған. Отандық кинематографияны дамыту керек. Қазақстандық көрермен комедия жанрындағы туындыларды ғана емес, авторлық киноны да жоғары бағалайды. Барлық жастағы көрермендерді отандық сапалы туындымен қамту маңызды. Сондықтан жыл соңына дейін тағы бірнеше киноны жарыққа шығарамыз. Жалпы 18 жоба бойынша жұмыс жүріп жатыр. Ішінде 4 ел бірлесіп түсіріп жатқан туынды да бар. Оны келесі жылы көрерменге ұсынуды жоспарлап отырмыз. Бір қызығы, ағайындылар қазақ киносының өте сирек категориясы арт мейнстримге жатады, яғни көркем және деректі туындылардың қосындысы. Фильм 22 тамыздан бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан көрсетіледі. Серік Селебайұлы, Серік Қоңырбаев, 24 KZ. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтыңыздар.